Заңсыз қойылған көше атаулар мен жарнамалар алынып тасталды. Қала іргесіндегі жаңа тұрғын алаптарда қоныстанушылар өз бетінше көшелерге атау беріп, оны күре жолдың кез келген жеріне рұқсатсыз орнатып қойған. Бұған қоса көше бойын жағалай орналасқан жарнама тақтайлары да көп. Жағдайды реттеуді жауаптылар жаңа қоныс тұрғын алабынан бастады. Түрлі компаниялар мен дүкендердің ретсіз қойылған жарнама тақтайшалары жол бойынан сүріліп тасталды. Өйткен олар заңсыз қойылған әрі белгіленбеген аумақта тұр. Көше сұрқын кетірген алуан жарнама тақтайларының көптігіне қатысты тұрғындардан да талай мәрте шағым түскен. Халықтың арыздар түсуі бойынша жарнамалар указатель дейді ғой. Солар анықталып заңсыз тұрғандарын. Соны осындай шара жұмыстар жүргізіп отыр. Ол бірінші себеп, екінші себеп жаңа архитектураның обликаны құртқан себебі. Көбісінде қазақ тілінен, орысша тілінен қателері бар. Сол бойынша жұмыстар жүргізіледі. Жарнама ілу үшін бірінші жер нысанын, жерді арендаға алу керек. Сосын эскизін проект жасау керек. Оны бас сәулетші архитектура согласовать етеді. Сосын барып оны жаңағы рұқсатын алғаннан кейін бізден барып оны ежемесячный налог төлеу керек. Бұдан бөлек елді мекен тұрғындары көшелерге өз бетінше атау беруді әдетке айналдырған. Заңсыз қойылған атаулар тақтайға жазып, нұсқама ретінде күре жолдың бойына орналастырып қойыпты. Ал қала аумағында көшеге атау берудің өзіндік ережесі бар. Қала аумағында көшеге атау беру мәселесі Қазақстан Республикасы әкімшілік аумақтық құрылыс туралы заңының 13-ші бабына сәйкес жүргізілу қажет. Яғни бұл дегеніміз ең алдымен Ақтөбе қаласы әкімдігінде архитектура құрылыс бөлімі тарапынан мәдениет және тілдерді дамыту бөліміне халықтың ұсынысы негізінде осы көшелерге атау беру қайтату мәселесі ұсыныс болып беріледі. Одан кейін бұл тұрақты комиссияның отырысына салынып, қалалық мәслихаттың содан кейін халықпен кездесу өткізіледі. Халықпен кездесу өткізіліп, сол жерде хаттама толтырылып, халықтың қатысқан пікірі ескеріледі. Яғни, қандай ұсынылған атаулардың қайсысы көп дауысқа ие болды, сол атаулар хаттамалық негізде толтырылып, Ақтөбе облысының тілдерді дамыту басқармасына ұсынылады. Бұдан соң республикалық ономастика комиссиясына жолданады. Оның 10 қорытындысын алған атаулар халықтың ашық талқылауына түседі. Ал Құрманай, мектеп, тәуелсіздік, ақорда деп жұрт ауызша таған көшелердің бүгінде заң бойынша қойылған атаулары бар дейді мамандар. Мына қазіргі тұрған Жаңақоныс екі аудан, Жаңақоныс тұрғын үй алабындағы көшелерде атаулар бар. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай, мынау Тәуекел хан көшесі. Бұл жерде атау берілгеннен кейін қалалық әкімдік тарапынан, Астана ауданы әкімдігі тарапынан көше аңшылықтары орналасқан. Заңсыз қойылған жарнамалар мен нұсқамаларға қатысты тексеру жұмыстары жалғасуда. Райгүлен Жұбай, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.